31 мамыр күні өмірде Алматы қаласының тұрғыны жоғалған еді. Төтеншеліктер бірден іздеу жұмыстарына кірісіп, жоғалған азаматты бүгін Маңғыстау ауданының аралығындағы сайдан тапты. Азаматтың жағдайы жақсы, бірқалыпты. Іздестіру құтқару жұмыстарына облыстық төтенше жағдайлар департаментінің және волонтерлер мен полиция департаментінен барлығы 100-ден астам адам, 14 техника және 2 кинолог маманы жұмылдырылды. Департамент басшылығымен шұғыл жиын құрылып, жиын нәтижесінде департаменттің жеке құрамы іздестіру құтқару жұмыстарына кірісіп кетті. Сонымен қатар Маңғыстау облысының волонтерлік ұйымдарына және де Маңғыстау облысының барлық аумақтарына іздестіру жұмыстары бойынша барлық ақпараттар таратылды. Іздестіру құтқару нәтижесінде сағат 10:45 шамасында жоғалған азамат аман-есен табылды.